Саламатсыздар ма оқушылар, 8-ші сынып алгебра кітабының 1-93 есебін шығарамыз. Өрнектің мәнін табыңдар делінген. 1-ші есепке қарайтын болсақ, түбірдің азында 810 көбейту 40. Енді мына жерде жақсылап тыңдаймыз. 810-ді біз 2 санның көбейтіндісіне жазамыз. Ол жазған 2 санымыз қандай болу керек? Қайсы бірі түбірден шығатын сан болу керек? Бізге осы жері аса маңызды. Мысалы, 810-ді мен 81 көбейту 10 деп жазуыма болады. Көбейту 40-ты да дәл солай 2 санның көбейтіндісіне жазамыз. Ол жазған 2 санымыздың қайсы бірі түбірден шығатын болу керек. 40-ты ендеше 4 көбейту 10 деп жазам. Түбірді жазайық. Тең. 81 көбейту 10-ды 10-мен көбейтсем 100 болады. Көбейтеміз 4. Енді біз осы көбейткіштерді жеке-жеке түбірге жазамыз. 81 түбір, көбейту 100 түбір, көбейту түбір асты 4. Тең. 81-дің түбірі 9 болады, көбейт 100-ден 10 шығады, көбейт 4-ден 2 шығады. Өзара көбейтек 9-ды 2-мен көбейтеміз, 18, 18-ді 10-мен көбейтеміз 180. Вот міне осылай шығарамыз. Екінші есеп түбірдің астында 75 көбейту 12. Вот келесі есепті де дәл осы жерін жақсылап тыңдайық. 75-ті 2 санның көбейтіндісіне жазамыз. Қандай 2 сан болуға болады? 5-пен аяқталып тұрғандықтан 5-ке бөлінетін сан. Олай болса мен қайтем 5 көбейту 25 деп жазуыма болады. Көбейту 12-ні де дәл солай 2 санның көбейтіндісіне жазамыз. Жазған 2 санымыздың біреуі түбірден шығатын сан болу керек. 3 көбейту 4. Түбірін жазайық. Тең. Енді біз қайтеміз жеке-жеке түбірге жазамыз. Түбірдің астында 5 көбейту түбірдің астында 25 көбейту түбірдің астында 3 көбейту түбір асты 4. Тең. Түбір асты 25-ден, 25-ден 5 шығады. Көбейту түбір асты 4-ден 2 шығады. Көбейту түбір асты 5-пен түбір асты 3-ті көбейдек. Екеуде түбірден шықпайтын сандар болғандықтан түбір асты 15. Тең. 5-ті 2-мен көбейдем 10. Көбейту түбірдің астында 15. Вот міне осылай шығарамыз. Үшінші есеп 72 көбейту 32 түбірдің астында. Балалар енді осы жерінде жақсылап тыңдайық. 72-нің 2 санның көбейтіндісіне жазамыз. Ол жазған 2 санымыздың қайсы бірі түбірден шығатын болу керек. 72-нің 2-ге бөлек 36. 36 түбірден шығады. Олай болса 2 көбейту 36 деп жазайық. Көбейту 32. 32-ні біз 4-тің көбейтіндісімен жазуға болады. 4 көбейту 8 деп е. Түбірін жазамыз. Тең. Енді түбірден шығатын сандарды жазайық. 36 түбірден шығуға болады, көбейту 4 түбірден шығуға болады, көбейту 2-менен 8-ді көбейтек 16. Жеке-жеке түбірге жазамыз. 36 көбейту түбірдің астында 4, көбейту түбірдің астында 16. 36-ның түбірі 6, көбейту 4-тің түбірі 2, көбейту 16-ның түбірі 4. 6-менен 2-ні көбейтеміз, 12, 12-ні 4-пен көбейтетін болса 48. Вот осылай. Келесі бізде 4-ші есеп. Түбір асты 45 көбейту 80. 2 санның көбейтіндісіне жазамыз. Дәл осы жерін жақсылап тыңдайық балалар. 45 5-пен аяқталып тұрғандықтан мен 5 көбейту нешеу деп жазуыма болады? 9 деп жазамын. Мен өйткені 5 9-ым 45 көбейту 80-ді де 5-ке бөліп көрейік. 5-ке бөлетін болсам 5 көбейту 16 болады. Тең. 5 пен 5-ті көбейтеміз, 25 көбейту 9 көбейту 16 түбірдің асты. Тең. 25-тің түбірі 5, көбейту 9-тың түбірі 3, көбейту 16-тың түбірі 4. Ал енді көбейтеміз. 5-ті 3-пен көбейтем 15, 15-ті 4-пен көбейтемін 60. Вот осылай. Келесі бізде 4.9 көбейту 360-ті 2 санның көбейтіндісіне жазайық. Вот балалар осы жерден жақсылап тыңдаймыз. 2 санның көбейтіндісінің біреуі түбірден шығатын сан болу керек.
36 көбейту мен 10 деп жазуына болады. Тең. Енді мен не істеймін? Егер мына 4-10-нан 9-ым 49 болса, 7 шығу жерде, осыны 49 болдыру үшін қайтеміз? 4-10-нан 9-ды 10-мен көбейтеміз. 49 болады. Көбейтілген 36. Жеке-жеке түбірге жазайық. Түбірдің астында 49, көбейту түбірдің астында 36. Тең. 49-ның түбірі 7 болады, көбейту 36-ның түбірі 6 болады. 7 менен 6-ны көбейтсек 42. Мынау біздің 6-шы есебіміз. 5-шы есеп қайда деп ойлауларыңыз мүмкін. 5-шы есепте кітапта көрсетілген, сондықтан кітаптан қарасаңыздар болады. Келесі бізде 7-шы есеп. Түбір асты 90 көбейту 6.14. Дәл солай 90-ды 2 санның көбейтінісіне жазамыз балалар. Вот мына жерде жақсылап қарайық. 90-ды біз 9 көбейту 10 деп жазуға болады. Көбейту 6.14. Тең 9 көбейту 10-ды 6.14-пен көбейтсем 64. Тең. Жеке-жеке түбірге жазамыз. 9-ды жазамыз. Түбірді астына көбейту 64-ті де дәл солай 9. Түбірдің астына жазамыз. 9-дың түбірі 3, 64-дің түбірі 8. 3-ті 8-бен көбейтсем 24. Келесі бізде түбір астында 160 көбейту 6.14. Жақсылап осы жерін тыңдайық балалар. 160-ды біз 2 санның көбейтінісіне жазамыз. Ол жазған 2 санымыздың біреуі түбірден шығатын сан болу керек. Яғни 160-ты қайдеміз? 16 көбейту 10 деп жазуға болады. Көбейту 6.14. Тең. 16 көбейту 10-ды 6.14-пен көбейтетін болсам 64. Түбірдің асты. Енді жеке-жеке түбірге жазамыз. Түбір асты 16 көбейту түбір асты 64. 16-ның түбірі 4 болады. Көбейту 64-тің түбірі 8 болады. 4-8-ім 32. Вот мені осылай шығарамыз. Егер есебіміз түсінікті болса, түсінікті болды деп комментария қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.